Ассаламу алейкум, алқалы жұрт, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Скат әуе компаниясының рейсі тағы да 13 сағатқа кешікті. Шахтинск қаласында 32 адам заңсыз тұрып жатыр деген желеумен пәтерлерінен қуылуда. Ораза тұтып, ғайбат жасағалы отырған мұсылман қауымның назарына қасиетті Рамазан айы маусымның 27-сінен 28-сіне қараған түні басталма. Скат әуе компаниясының рейсі тағы да 13 сағатқа кешікті. Бүгін Қарағандыдан Түркияға ұшатын ұшақтардың техникалық жағдайы сын көтермей, жолаушыларды тасымалдауға жарамсыз болып қалған. Түннен бері тұрған 63 адам шұғыл түрде әуежайдың қонақ үйіне орналастырылған. Тағы ондаған жолаушы үйлеріне қайтты. Абсолют туристик компаниясынан жолдам алған 200-ге жуық жолаушы Анталияға бүгін таңғы рейспен ұшу тиісет. Бірақ ұшағының қозғалтқышынан ақау табылып, әуе кемесі жарты тәулікке бөгелген. Не туристик фирма, не әуе компаниядан кешіктірілудің себебін біле алмаған жолаушылар скатты нарықтан алып тастауын талап етеді. Оларды баяғдан бері жауап тастау керек еді. Қаншама ақша төлейміз, ал бұлардың істеп отырғаны мынау. Бізге әуе кемесінің кешігетінін тек таңғы сағат 5-те айттым. Оның өзінде біз өзіміз қоңырау шалып сұрадық. Ешкім ештеңе айтпайды. Барлық демалысымыз құртылды. Ал жолдарынан қалған халықпен кездесуге келген компания үшін бұл жайт қалыпты жағдайға айналған сыңайлы. Мекеме өкілдері бұдан өздерін кінәлі сезінбей, түсіндіру жұмысынан гөрі дөрекілік басым. Ал қара тізімдегі Скат әуе компаниясы таңғы чартерлық рейсті кешкі сағат 5-ке ауыстырған. Бұл жолы аты шуға қалған әуе компания сөзінде тұрыпты. Түркияға демалысқа жиналған жолаушылар кешкі 5-те ұшаққа отырған. Мирамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында 32 адам заңсыз тұрып жатыр деген желеумен пәтерлерінен қуылуда. Тұрғылықты үйлерін босату жайлы сот шешімі 2012 жылы қабылданған еді. Алайда бұған естімеген сыңай танытқан олар бұл талапты әлі де орындамаған көрінеді. Осы және өзге де мәселелер сот актілерін орындау департаменті ұйымдастырған брифингте мәлім болды. Шахтинск қаласының 32 тұрғыны сот үкімінің бұл шешімімен әлі де келіспей отыр. Шаңырақтарынан айрылғысы келмегендер тіпті мұңдарын ереуілге шығып жеткізген еді. Бірақ халықтың зарын естіген жан табылмаған көрінеді. Сот актілерін орындау департаментінің қызметкерлері көтеріліске шыққан бір топ наразы халықтың осыдан 5-6 жыл бұрын заңсыз пәтер иемденгенін анықтаған. Қарағанды облысы Шахтинск қаласының сот актілер орындау аумақтық бөлімінде 32 тұлғаға қатысты соттың шешімі бар. Оларды тұрып жатқан үйінен босату жөнінде. Ол соттың шешімдері бәрі жеке тұлғаға қатысты қабылданған. Ол соттың шешімдері 2012, 2013, 2014 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін орындалмай келе жатыр. Осыған ұқсас оқиғалар еліміздің әр өңірінде орын алуда. Мәселен, павлодарлық тұрғын құжаттары заңды түрде рәсімделмеген пәтерді босатып берудің орнына 9-шы қабаттан секіріп жазым болған еді. Осы уақытқа дейін олар соттасқан, оның сот процестері бір жылдық сот процестері емес, ол 5 жыл созылып келе жатқандар бар. 2006-тан бері созылып келе жатқандар бар. Осылайша аяқ астынан заңды иелері табылған пәтерлердің 32 тұрғыны сот шешімі бойынша үйлерін босататын болды. Алайда далада қалғалы тұрған жандардың қайда кімді паналайтындары ешкімді алаңдатпай отырған сыңайлы. Ал қарсылық танытса тәртіп сақшыларының күшін жұмылдыруға дейін барамыз деп отыр сот орындаушылары. Басқа пәтер сот үстінде жүргізген процесте қабылданған шешім бойынша қандай шешім қабылданып, сол шешімді сот орындаушы болады. Ал қайдан іздейді, не іздейді, ол біздің құзыретімізге кірмейтін сұрақ. Біз сот шешімін орындаймыз. Сот актілерін орындау департаменті ереуілге шыққан Шахтинск тұрғындарымен апта соңында жиын өткізбек. Мәселенің анық-қанығы сол кезде белгілі болмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ораза тұтып, ғайбат жасағалы отырған мұсылман қауымның назарына қасиетті Рамазан айы маусымның 27-сінен 28-сіне қараған түні басталмақ. Бес парыздың бірін орындайым деген жандардың саны облысымызда мыңға жетіпті. Оның 80% жастар көрінеді. 30 күнге ұласатын бес парыздың бірі жайлы біліп қайтқан тілші бейнематериалында.
Рамазан айында жаратқанның құлдары жапай оразастайды. Қасиетті Рамазан айында ауыз бекітуге бел болып отырғандар саны былтырғы жылға қарағанда биыл артып отыр. Бір ғана облыстық мешітке келгендер 4000-ға, тарауық намазына қатысқандар 1000-ға жетіпті. Алла айының найып имамының айтуынша, ораза тұту сауап пен жақсылыққа жүргізеді. Енді қасиетті Рамазан айы, Құдай қаласа, маусымның 28-і күні басталады. Алла қаласа, сонымен шілденің 27-сіне дейін жалғасады, шілденің 28-сінде ораза айт болады. Міне 30 күн оразаны алдағы уақытта міне ниет қылып жатырмыз мұсылмандар. Енді әрине оразаның өзіндік шарттары болады. Бірінші шарт ол ниет қылу, екінші шарты жағы күндізгі уақыт, яғни таң кіргеннен ақшам намазы, яғни күн батқанға дейінгі аралықта ішіп жеуден тыйылу керек. Үшіншісі әрине ұлы сөздің ұяттығы жоқ, мынау ерлі зайыптылар жыныстық қатынаста болмау керек. Осы мынау күндізгі уақыттарда таң қылаң бергеннен күн батқанға дейінгі уақыт. Жылдар бойы қасиетті айды асыға күткен жандардың қатарында Бейсенбай Ысқақұлы да бар. 10 жылдан бері ауыз бекітудің қасиетін игерген ол қадір түнінде асыға күтетінін жасырмады. Адам деген біріншіден өзі адам рухани өзін өзі тәрбиелейді. Екіншіден жаңағы тырысады еш адамға зиянын келтірмес үшін. Сонан кейін үшінші жаңағы аш болып жүрген адамдардың қадір қасиетін біледі. Ораза ұстап жүрген адам. Соның өзінен төмен қарай қарайды. Мындай адамдар бар екен ғой, міне деп. Соның кейінгі әлбетте енді ораза ашатын уақытта ол өзі бір сондай бір не. Анау Алла Тағалаға өзі шүкіршілік айтып жаңа жеткенің дей өзің адам деген бір жағынан жеңілденіп қалса, екінші жағынан жаңағы тәубесіне келіп шүкіршілігін айтып Алла Тағалаға әрі қарай. Сол сияқты бұл оразаның өте көп маңыздығы. Бірінші рухани маңызы, екіншіден енді өзі Алла Тағала береді ғой. Денсаулыққа берсе де қалай енді Алланың өзінің ниетіне қарай байланысты. Қаламыздың ораза ұстайтындардың басым бөлігі жастар. Бүгінгі таңда қала жастары 80%-ды құрап отыр. Олардың қатарында Әлібек Ежанов та қосылыпты. Ораза кезінде күнделікті асы оған дүниенің ең дәмді тамағындай көрінеді дейді ол. Өзі ауыз ашқанда сезім күшті болады. Барлық денең тазарғанын байқайсың. Барлық өзі ораза ұстау 5 парыздың бірі екенін мен барлығына анық қой. Сол және өзі оразаны былтырдан бері өзім ұстап жүрмін. Достарымды шақырып сол ораза ұстамын деп. Мейірім шапағатқа толы Рамазан айының әр күні мен түні қасиетті. Оның ішінде 1000 айдан артық қадір түнінің орны бөлек. Қарағанды облыстық мешітінің найып имамы осы түннің ерекшелігіне де тоқтала кетті. Өзінің әрбір күні қасиетті саналады. Оның ішінде әрине барлық әлем мұсылмандары үшін қасиетті саналатын бұл қадір түні бар. Қадір түні ол қасиетті Рамазан айының 27-ші кеші. Ал енді біздің миляди өзіміздің мынау күн санауымыз бойынша 23-ші шілденің 24-іне қараған түн қадір түні болып табылады. Рамазан айының 1000 айдан артық 27-ші түнін шын ниетпен іздегендерге Алла Тағала қадір түнін несіп етсін, оразаңыз қабыл болсын. Аймас Ағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый.
Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Еуропак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бизнестің жол картасы 2020 бағдарлама саясында несие алып, жылдық өндірісін күшейтті. Тағы өнеркәсібінің ауызсу мен өсімдік майын арналған қаптау материалдарын швейцариялық Netstal фирмасының құрылғысы арқылы шығаратын көрінеді. Осының арқасында бар жоға 9 жылда аталмыш мекемеде 4 машина іске қосылған. Еуропак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2005 жылы іске қосылған. Ол ауыз суы мен өсімдік майларын қаптайтын пластикалық бөтелке өндіретін көрінеді. Арадан 6 жыл өткен соң аталмыш компания Қазақстанның ілгермелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы шеңберіндегі индустриаландыру картасына енгізілді. Жоба құны 150 миллион теңге. Жылына 23 мың бұйымды шығаруға қауқарлы деп табылған. Сол кездің өзінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына ұсынылған кәсіпорын өнім көлемін 20-30%-ға арттыруды жоспарлаған еді. 2011 жылы біз өз жобамызды бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына сұндық. Біздің өнімізді қолдап несиеге қол жеткіздік. Өнеркәсіп орында тұрған 4 құрылғының бірі сол кезде Швейцариядан әкелінген болатын. Бүгінде мұнда шетелден әкелінген 4 техника жұмыс жасайды. Оның үшеуі бөтелке өндірсе, тағы біреуі соларға қақпақ шығаратын көрінеді. Осымен мемлекет тарапынан берілген көмек олар үшін тоқтаған емес. 3 ай бұрын Еуропа компаниясы тағы да бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде қаржылық қолдау тапты. Соның арқасында жұмысшыларының санын 50-ге жеткізіпті. Айта кететіні, мұндағы бас инженер қызметін атқарушы Дмитрий Госманды Швейцарияға оқуға жіберіп, сертификатталған білікті маман. Барлық құрылғылар жаңа болғандықтан оның тілін жақсы білуіміз қажет. Заманауи құрылғылар шетелде өндірілген. Сосын бізде солардың тәжірибесімен алмасқанды жөн санап бардым, көрдім, жақсы үйреніп сертификат алып қайттым. Қазіргі уақытта жас компанияның 5 литрлік ыдыстарына сұраныс жоғарылаған. Мекеме ұжымы осымен тоқтамай, бәсекеге қабілетті өнеркәсіп орны боларына сенімдері мол. Тіпті олар шетелге тауар шығаруды да көздеп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың болашақ дәрігерлері өз білімдерін сынауға кірісті. Маусымның 16-сы күні еліміздің барлық медициналық жоғарғы оқу орындарында кешенді тестілеу науқаны басталды. Компьютерлік бағдарлама бойынша өтетін сынақ интернатура түлектерінің білімі мен қабілетін бағалайды. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау вице-министрінің бұйрығымен 2013-14 оқу жылындағы интернатура түлектері бір мезетте кешенді тестілеуден өтеді. Үш күнге жалғасатын сынақ медициналық жоғарғы оқу орындарындағы 7 бағыт бойынша сыналатын көрінеді. Бұл сынақтың интернатура түлектері үшін маңызды әрі міндетті. Олар 7 бағыты: терапия, педиатрия, хирургия, акушерлік пен гинекология, жалпы дәрігерлік тәжірибе, гигиена және эпидемиология, тест дәрігерлерінен мемлекеттік және орыс тілдерінде компьютерлік тестілеуден өтеді. Кешенді тестілеу тексерілген жаңа компьютерлік бағдарлама бойынша өтеді. Тауға парар жастағы талапкерлердің басты мақсаты 2,5 сағатта 100 тапсырманы бұлжытпай орындау. Ал егерде техникалық қателіктер немесе түсініксіз сұрақтарға күмәні болған болашақ маман апелляцияға берулеріне әбден болады. Бұл 7 жыл бұрын медицинада кірпішін қалаған талапкерлерді де қуантып отыр. Апелляцияның боларына өте қуаныштымын. Кешенді тестілеу біздің болашағымызға үлкен көмегі бар. Өйткені біз 7 жылда жинаған білімімізді дәлелдеудің бұл алғашқы баспалдағы. Бізді өткен барлық тақырыптарды қамтитыны қуантады, бірақ қобалжуларда жетеді. Интернатура түлектеріне компьютерлік тестілеу түріндегі тәуелсіз емтихан жүргізу бәрінен бұрын елдің медициналық жоғарғы оқу орындарын оқыту қызметінің сапасын арттыруға бағытталған, дейді мамандар. Профессия врача. Дәрігер әрқашан ізденіс, оқу үстінде болары сөзсіз. Ол бір сатыдан екіншісіне ұмтылып отыруы керек. Мысалы, интернатура бітірушілері осы жолы емтиханды жақсы тапсырса, бұл жоғарғы оқу орнының мақтанышы, оқытушылардың біліктілігі деген сөз. Сондықтан да осындай сынақтар олардың оқуға деген ынтасын барынша оятады. Алдағы уақытта тек қана интернатура түлектерінің ғана емес, сонымен қатар резидентура, магистратура түлектері мен республика өңірлер дәрігерінің де білімдерін тексеру жоспарланған. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды қаласының 30-ға жуық мектеп оқушылары бадминтон спортмен айналысуда қолға алды. Бұл мақсат үшін бүгін жас спортшылармен шебер сынып өткізілді. Спорт түрінің қыр-сырымен әріптесім Талғат Қалиолда танысып қайтты. Бадминтон бұл олимпиада бағдарламасына кіретін спорт түрлерінің бірі. Шаһарымызда қарқынды дамыған бұл спорт түрімен айналысатындардың саны да жетіп артылады. Бүгінде аймағымызда бадминтонмен кәсіби түрде шұғылданатын 20-дан астам спорт шебері бар. Майталмандар олимпиада жолдамалары үшін де айқастарда бақтарын сынап жүр. Осындай мықты спортшыларды дайындаған білікті мамандар мектеп оқушыларына арнап шебер сыныбын өткізді. Мына бүгінгі шарамыз осы жаз жеңімпаздармен атты бағдарламаға байланысты шара отыр. Ауланың спорт алаңдарында жазғы демалыста жүрген балаларға арналып, осы спортқа баулу мақсатпен қойылып отқан. Көріп жатқан спорт түрі бадминтон, қазір 40 балады осы ауланың балаларына көрсетіп, соны өткізіп жатырмыз. Шараға 30-дан астам балғын қатысып, бадминтон спортының қыр-сырымен танысты. Олардың көбі спорт түрімен келешекте айналысып, әлемдік ареналарда ел намысын асқақтатуды көздеп отыр. 15-те ме? Осы бадминтонға қатысып жүрмін 6 жыл өші. Разрядым старшы екінші. Онлайн және де арманым бар. КМСқа немесе мастер спорт болғым келеді. Теннис орталығы игі шараларын осымен тоқтатпай, ағымдағы айдың 24 күні қолдауынан да шебер сыныбын ұйымдастыруды жоспарлауда. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Берінұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.